Түркістан облыстық мәслихатының төрағасы, облыстық мәслихат депутаты Нұралы Әбішев бастаған бір топ халқылаулары Түркістан теміржол вокзалы ғимаратының күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. Теміржол станциясы республикалық маңызы бар тарихи орын саналады. Қазіргі таңда ғимарат ішіне желдеткіш, күту залы мен кіреберіс аумаққа ауа салқындатқыш орнатылған. Сондай-ақ 47 дана бейнекамера жолаушылар қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қызмет етіп тұр. Қала берді перрон ішіндегі 10 мың шаршы метр аумаққа жол төсеніші салынып, көгалдандыру жұмыстары жүргізілді. Алайда біраз шаруалар қаражат тапшылығынан тұралап қалды. Нұралы Әлмаханұлының айтуынша, күрделі жөндеу жұмыстарына қажетті қаражатты қарастыру мәселесі сессия отырысында қаралатын болады. Мамандар есептеуінше 240 миллион 842 мың теңге бюджет есебінен бөлінсе, ғимарат заман талабына сай тағы жаңара түспек. Айта кетейік, теміржол вокзалы 1903 жылға көне ғимараттар тізіміне енгізілген. Сол кездегі дизайн, сол кездегі мына сыртқы келбет, оның ішіндегі ағаш бұйымдарынан істелінген жұмыстардың барлығы шындығында айқын тарихи дүниемізді көрсететін деңгейдегі вокзал болса деген ұсыныс пікірлерімізді айтып жатырмыз. Және де ішіндегі қазіргі әрлеу жұмыстарына тағы да облыстық бюджеттен 250 миллион теңгенің айналасында ақша бөлінбекші. Ол ішкі жүйедегі жұмыстардың барлығын орнына келтіру.